Есігі жаманның үйіне барма, шешесі жаманның қызын алма. Жақсы әйел теңі жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас. Ердің асылы күшінен білінеді, әйелдің асылы ісінен білінеді. Жақсы қыз біреу келсе, есік ашар, жаман қыз біреу келсе, төрге қашар. Қызым үйде, қылығы түзде. Бір жақсы қыз екі ұлға татиды. Ақылды әйел күйеуінің ойнап айтқанын ойлап талдайды. Көріп білген көріктіден, көрмей білген текті артық. Жақсы қатын жарының жақсылығын асырар, жамандығын жасырар. Жақсы қатын жүн қарыз алады, жаман қатын су қарыз алады. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Жақсы әйел жарты иманың. Бір қатынның қырсығы 40 есекке жүк болған. Жаман қатын төсегінен белгілі, жақсы жігіт есебінен белгілі. Ақылды қыз білімге жүгірер, ақылсыз қыз сөзге ілігер. Екі әйелдің басы қосылса, үшінші әйелдің соры. Әйел асқақтаса жылайды, еркек асқақтаса құлайды. Жақсы әйел ері ұялар іс қылмайды. Атың жебір болса, Құдайдың бергені, әйелің жебір болса, Құдайдың ұрғаны. Жаман әйел байына жалғыз атын сойғызар, жақсы әйел жолдасын жоқтан құрап тойғызар. Жаман әйел жігіттің тайдырады табанын, тар қылады заманын. Жақсы әйел жігіттің жақсы қылар жаманын, ұшқыр қылар шабанын. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс. Асыл болса алған жар, ханым емей немене? Жайлы болса мінезі, жаным емей немене? Жаман әйел алғанның жау үйінде, жақсы әйел алғанның той үйінде. Әйел алсаң, қарап ал ақылдысын, сол болар басқалардан жақын кісің. Ағайынға, туысқа қайырылса, дүниеде нағыз сол ғой мақұл кісің. Ерге аю, балаға қасқыр болса, ондай қатын алғанның күні құрсын. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз және пікірге өз ойыңызды жаза кетіңіз.